Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, ve ala alihi ve sahbihi ve men ittaba huda amma ba'd. Barakallahu fikum bağırlar. Bugün sizlerle birlikte rakında bastığan kitabımızda, yani İtikadul A'immetil Arba'a, Türk İmamının Akidası adlı kitabımızda okuda jalgastıratın olamız. Aldığında sabahımızda Türk İmamının taklitten, yani sokır yeluden kaytargan sözlerin okup öttük. Şimdi bugünkü sabahımızda en maňyzly takyryplardan birin, yani İmam Abu Hanifa'nın akidası jaýlyndaky takyrypda kozgagaly otyrmyz. Allah Tağala özi jardem bergey. Sözümüzde basta kele aytamyz. Jalpy biziň elde hazır özlerin Abu Hanifa'nın mazhabyna tiýesili etip jürgen keýbir kişiler bar. Olar İmam Abu Hanifa'nın da akidası Maturidi akidası bolgan, yani hazır olar ustanyp jürgen Maturidi akidası men säkis kelgen degen sıyakty sözlerini aytyp karapaýym halkyň miýin ulawda. Endi şunamen de İmam Abu Hanifa'nın akidası hazırgy Maturidilerin akidası men sä kelel mi eken, nemese Salafilerin akidası İmam Abu Hanifa'nın akidası men sä kelel mi eken, sonra sizlerin nazarlarınıza usunup ötetin bolamız. Bu kisi kitaptın avtoru Muhammad ibn Abdurrahman al-Khamis degen doktor nauk kisi aytadı. Ikinci zerttew Aqidatul İmam Abi Hanifa, İmam Abu Hanifa'nın akidası dedi. İmam Abu Hanifa'nın akidasını bir neşe meselede keltiredi bu kisi. Sonun birinci sayfada Aqwalul İmami Abi Hanifa fit tawhid. İmam Abu Hanifa'nın tawhidde, yani bir kudayşılıkta tek Allah'a gana kulçuluk etu meselesinde aytkan sözleri. Aytadı birinciden Aqidatuhu fi tawhidillahi ve bayanu tawassuli şer'i ve ibtalu tawassuil bid'i. Birincisi İmam Abu Hanifa'nın Allah'ta birlewde, yani tawhidde aytkan sözleri, yani şer'i tawassul men şer'iatka say emes tawassulun arasını ajratıp aytkan naqty-naqty sözleri deydi. Birinciden İmam Abu Hanifa aytkan eken: La yanbaghi li ahadin an yad'u Allaha illa bihi. Yani hiç bir adamga Allah'a dua kılgan kezde ortağa bir adamdı daneke kılığı ruhsat etilmeydi. Wa du'aul ma'zunu fihi al-ma'muru bihi mastufida min qawlihi ta'ala. Al endi qalay dua kılığı gerek kemiz Allah Tağalağa jaqındık, yani tawassul izdew üçin biz qalay dua kılığı gerek kemiz aytadı. Allah Tağala buyurgandai dua kılığı gerek biz. Allah Tağala A'raf suresinin 180-ci ayatında aytadı: وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Расында Аллахтын көркем есімдері бар. Сол есімдері арқылы Аллахтан сұраңдар. Және Аллах Тағаланың есімін мойындамайтын, есімін жоққа шығаратындарды қоя салыңдар. Тастай салыңдар. Олар жақын арада өздерінің істегендерін tolık tartatın bolat dedi. Yani istegendirinin jazasını tolık alatın bolat dedi. Yani biz Allah Tağalağa dua kılgan kezde Allah Tağalağa birden tikele dua kılu kerek biz. Yani ortağa eşkanday bir dänekerlerdi koymastan Allah Tağalanın tikele özünen Allah'tın esimleri arkala surau kerek biz. Allah'tın körkem esimleri var. Allah'ın korkin isimlerin ortağa koyu, yani tavassül kılu, bol şariatta ruhsat etilgen. Allah Tağalanın özü Araf suresinin 180-ci ayatında körgenimizi beripti. Allah'ın korkin isimleri arkalı surandar deyiptir. Yani pelinçe, tügünçe, äwliye nemese ämbiye arkalı tilendir degen jok. Bul jerde kazırık tanda ölülerden, arwaktardan doğa tilese boladı. Nemese olarga doğanda aytıp Allah'a jetkiz dep ötünsen boladı. Yani onlardan medet tilesen boladı dep ruhsat beretin keybir elimizde adasqan adamlarga
жауап болуп табылат. Имам Абу Ханифа олай айтпаган. Имам Абу Ханифа тек Аллахка гана кошулуп өтүп, кажетин тек Аллахтан гана сурайтын адам болгон. Ол ортага эч кимди данеке кылып коймайтын болгон. Мине Имам Абу Ханифанын таухиддеги, яны таухид улугиядагы акыйдасы осылай болгон. Азыр биз де осуну айтабыз. Аллахка гана кошулуп өтүңүздөр. Оган эч кимди серк коспаңыздар. Арага данеке келтирмеңиздер деп да. Ал негизи арага данекер коюу, яны бирөөлөр айтат, неге данекер коясың? Неге Аллахтын өзүнөн сурамайсың десең, алар неге да биздин күнөбүз көп. Аллах Таала биздин дуамызды кабыл этпейди. Сондуктан әулие болуп өткөн, тақва болуп өткөн адамдарды ортага коятын болсак, яны алар биздин дуамызды Аллахка жеткизсин деген сыякты. Немесе пәленче, немесе түгенченин акысы мен деп сурау аркылуу биз дуа кылатын болсак, Аллах Таала бизге жооп берет деген сыяктуу күмөндөрдү айтуу мүмкүн. Аларга жооп ретинде айтабыз, бул күмөн, ягъни биз күнөкөрбүз, биздин дуамызды Аллах кабыл этпейди. Сол үчүн биз ортага бирөөлөрдү данекер коюу керекпиз, сонда гана кабыл этеди деп айтуу бул эжелде сол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын кезинде өткөн мушриктердин, курайштыктардын күмөнү болуп табылат. Олар Куранда келгенде ма нагудухум илля лиукарибуна илаллахи зулфа деди. Зумар сүрөсүнүн аятында не деди? Биз оларга тикелей табынып жаткан жокпуз. Билебиз олар ризык та бермейтинин, жаратпайтынын, э? Бирок биз билебиз дейди, олар биз неге кулсулук этип жүрөбүз дейди? Биздин дуамызды олар Аллахка жакындатуулар үчүн, яны олар бизди Аллахка жакын этүүлөр үчүн, сол үчүн гана биз аларга кулсулук этип жүрөбүз дейди. Бул дал-медал сол кезинде айткан мушриктердин күнөнү, солардын сеними болуп табылат. Кандай сеним? Аллах менен арага бирөөдү данекер коюу. Бул уруксат эмес болор. Бул айтканыбызда элде сол бул нерсеге уруксат берилген кээбир имамдарга жооп болуп табылат. Экинчиси айтады сөзү Кала Абу Ханифата рахимахуллах юкраху ан якула ад-даи асалука бихакки фуланин ау бихакки анбияика ва русулика ва бихакки ал-майт ал-харам ва ал-маш'ар ал-харам. Айтады дуа кылып жаткан адам дуасында ва Аллах Таала пәленче мен түгеншенин акысы, яны онун орны, онун беделі, мәртебесі себепті. Пайгамбарларың мен елшілеріңнің акысы, мәртебесі, дәрежесі себепті. Немесе киелі үйіңнің, Байтул-Харамның, Кағбаның, немесе жаңағыдай қажылық рәсімдері жасалатын киелі орындардың акысы себепті сенен сұраймын деп айту бұл макрух болуп табылат, яны уруксат эмес болуп табылат. Имам Абу Ханифа башка бир сөзүндө айтады: "Ла янбаги ли ахадин ан ядуу Аллаха илля бихи. Ва акраху ан якула бимакаиди аль-изз мин аршик ау бихакки халкик." Айтады: "Бир адам дуасында тек Аллахтан гана сурау керек. Аллах пен арасында эч кимди данекер кылмау керек. Және жаратылыстарыңның бірінің ақысы себепті, немесе аршыңның құрмет орындары себепті сенен сұраймын деп айту рұқсат емес. Олай айтуға болмайды дейді. Бұл жерде де Имам Абу Ханифа рахимахуллах Аллах пен адамның арасында бір дәнекер болуды тыйым салып жатыр. Екінші мәселе, бұл айттық, біріншісі таухид улугияда, яғни Аллахқа ғана құлшылық ету бабында, Аллахтан ғана сұрау бабында айтқан сөздері. Абай атамыз айтқандай, жаратушы тұрғанда жаратылғандардан не сұрайсың дейді. Сол Абай атамыз айтып кеткен, Имам Абу Ханифа бекітіп кеткен таухидті қазіргі таңда кейбір адамдар келгенде өзгерткісі келеді. Жоқ, пәленше немесе түгенше адамның ақысы себепті, немесе пәленше түгенше адамды ортаға қойып Аллахтан сұрау рұқсат деген сияқты бұрмалап бір фатуаларды беріп жатады.
Міне Абу Ханифаның сөзі осы. Абай атамыздың сөзін айттық. Енді кімдердің жолымен жүргенін мен білмеймін, түсінбеймін олардың. Екінші сөзі бұл неге қатысты екен? Асма ва сифатқа. Тавхид аль-асма ва сифатқа. Яғни имам Абу Ханифа рахимахулла тавхид аль-асма ва сифатта ол Ахли Суннаның ақидасында болған. Жахмилерге қарсы сөздер айтқан. Айтады имам Абу Ханифа рахимахулла La yusafullahu ta'ala bi sifatil makhluqin. Allah Ta'ala jaratılıstardın, yani jaratılgandardın sifatlarının hiçbirinden sifatlanmaydı. Wa ghadabuhu wa ridahu sifatani min sifatihi bila kayf. Ara onun azası, onun razılığı, onun aşuğu, onun razılığı Allah Ta'ala'ga tiyisili bolgan қандай екені белгісіз сипаттар деді. Аллах Тағала айтты, хабар берді, Пайғамбарымыз алсам жеткізді, бірақ қалай ашуланатындығы, қалай разы болатындығы жеткен жоқ. Кайфия, яғни көрінісі белгісіз бізге. Бірақ бар ол сипат, ол бекітілген сипат. Уа хуа қаулу әхлі сүннати вал жамаа. Міне бұл әхлі сүнна вал жамааның сөзі дейді. Сіздер ғой, ә? وَهُوَ يَغْضَبُ وَيَرْضَى Аллах Тағала ашуланады және разы болады. وَلَا يُقَالُ және былай айтуға болмайды дейді. غَضَبُهُ عُقُوبَتُهُ وَرِضَاهُ ثَوَابُهُ Яғни, Аллах Тағала ашуланады деп айтсаң, кейбір аш-Шарилер, Матрудилер айтады, жоқ, ашуланбайды. Ашулану деген Аллахқа лайық емес, бәлкі пәленше немесе түгеншені жазалауды қалайды. Ирадатул уқуба деп айтады. Яғни жазалауды қалайды деп айтады. Ал разы болады дегенге не деп айтасыңдар десе, айтады, разы болады дегені, яғни Аллах Тағала пәленше немесе түгеншеге сауап беруді, сый беруді қалайды деп бұрмалайды. Түсіндіңіздер ғой, олай айтуға болмайды дейді имам Абу Ханифа. Міне, имам Абу Ханифаның ақидасы қайда жатыр? Қазір имам Абу Ханифаның ақидасын бұрмалап, Матрудия, Аш-Шария, бұл имам Абу Ханифаның ақидасының балқаймағы деп айтатындарға кері жауап бұл жөнде. Сосын қараңыздар айтады, «Ва насифуху кама васафа нафсаху ахадун соннадун лам ялит ва лам юрат ва лам якун лаху куфуан ахад». Және біз Аллах Тағаланы, Аллах өзін қалай сипаттаған болса, дәл сол көріністе, дәл сол кейіпте сипаттаймыз. Аллах Тағала айтқандай, ол ахад, жалғыз, сомат, еш нәрсеге мұқтаж емес, тумады да, туылмады да, және оның ешбір теңдесі ұқсасы жоқ. Хайюн, қадирун, самиун, басырун, алим, Аллах Тағала мәңгі тірі, барлық нәрсеге құдіретті, естуші, көруші, барлық нәрсені білуші. Ядуллахи фауқа айдийхим, оның қолы жаратылыстардың қолының үстінде. Лейсетке айди халқихи, және оның қолы жаратылыстарының қолына ұқсамайды. Уавачуху лейсетке ужухи халқихи, және Аллах Тағаланың жүзі бар. Әр оның жүзі жаратылыстарының жүзіне ұқсамайды дейді. Жаратылыстарының жүзіне ұқсамайды дейді. Баракалла фикум. Міне имам Абу Ханифаның ақидасы осы бауырлар. Басқа бір сөзінде айтады, وَلَهُ يَدٌ وَوَجْهٌ وَنَفْسٌ كَمَا ذَكَرَهُ اللَّهُ تَعَالَى فِي الْقُرْآنِ Аллах Тағала Құранда айтқандай, Аллахтың қолы, жүзі және жаны бар. Оны Аллах Тағала Құранда айтты. فَمَا ذَكَرَهُ اللَّهُ تَعَالَى فِي الْقُرْآنِ مِنْ ذِكْرِ الْوَجْهِ وَالْيَدِ وَالنَّفْسِ فَهُوَ لَهُ صِفَاتٌ بِلَا كَيْفٍ Аллах Тағала Құранда айтқан қол, жүз, жан сипаттары бұл Аллах Тағалаға тиесілі сипат, бірақ оның қандай екенін біз білмейміз. Қандай екенін біз білмейміз. Яғни біля кайф, яғни кайфиясыз. وَلَا يُقَالُ إِنَّ يَدَهُ قُدْرَتُهُ أَوْ نِعْمَتُهُ Және кейбір адамдар бұрмалайтындай келесінде айтуға болмайды деді. Бір адамдар не деп айтады? Аллах Тағаланың қолы бар десең, жоқ, қолы деп айтуға болмайды. Аллах Тағаланың құдіреті бар деп айтайық дейді.
немесе нығметі бар деп айтайық дейді. Яғни ашарилер мен матрудилер дәл осылай формалайды. Аллах тааланың қолы десең, жоқ. Жоқ құдіреті деп айтады, немесе нығметі деп айтады. Ол дұрыс емес, қараңыз имам Абу Ханифа. Лианна фихи иббалу сифа, өйткені осылай формалау арқылы сипатты жоққа шығаруға барады дейді адамдар. وَهُوَ قَوْلُ اَهْلِ الْقَدَرْ وَلِيَتِزَالِ Және дәл осылай айту, яғни Аллах тағаланың қолын нығмет немесе құдірет деп бұрмалау, бұл қадариттердің, яғни тағдырды сөгетіндердің, тағдыр мәселесінде адасқандардың және мұғтазилиттердің сөзі дейді. Міне, қазіргі таңда матруди ақидасы қайдан бастау алғанын көре берсеңіздер болады. Мұғтазилиттердің сөздері деп жатыр да. Қараңыздар. Басқа бір сөзінде имам Абу Ханифа рахимахуллах айтады: «Ла янбағи ли ахадин ан янтиқа фи зати Аллахи би шейин, бәл ясифуху бима васафа бихи нафсаху, ва ла яқулу фихи би раъйихи шейа, табаракаллаху ва тааля раббул аалямин». Айтады: «Адам Аллах Тағаланың сипаттарының ешбірінде, яғни Аллах Тағаланың затының ешбірінде ойымен сөз айтуы дұрыс емес. Бәлки біз Аллах Тағала өзін қалай сипаттаған болса, солай сипаттауымыз керек. Ойымыздан еш нәрсе қоспастан дейді. Расында Аллах Тағала ойдан бір нәрсе қосудан жоғары, өте ұлы дейді. Және бір сөзінде имам Абу Ханифа рахимахуллах Аллах Тағаланың аспан әлеміне түсу мәселесі жайында сұралады. وَلَمَّ سُئِلَ عَنِ النُّزُولِ الْإِلَٰهِ قَالَ يَنْزِلُ بِلَا كَيْفٍ Имам Абу Ханифа рахимахуллах не дейді? Аллах Тағаланың аспан әлеміне түсу мәселесі жайында сұралғанда айтады, қалай, қандай деместен түседі, яғни кайфиясыз, көрініссіз түседі деп жатыр. Яғни кайфиясы бізге белгісіз. Кайфиясы бізге белгісіз. Бауырлар, бұл имам Абу Ханифаға тиесілі сөздердің келген жерлерін айта кететін болсақ, яғни кітаптарда бірінші сөзі, яғни Аллах Тағала жаратылыстардың сипатымен сипатталмайды, оның разылығы әрі ашуы Аллахқа бекітілген сипат деп айтқан сөздері бұл фикр абсатта келген. Одан кейінгі Аллах Тағаланың қолы жүзі бар деген сөзі бұл фикр акбарда келген. Үшінші сөзі Аллах Тағала жайында біз ойымызбен ешқандай сипат бекітпеу керекпіз деп айтқан сөзі, бәлкі Аллах Тағаланы өзі қалай өзін сипаттаған болса, дәл сол көріністе сипаттауымыз керек деген сөзі бұл Ақида Тахауияның шартында келген. Ал мына ең соңғы сөзі Аллах Тағала аспан әлеміне түседі деген сөзі бұл имам Ас-Сабунидің Ақидату Салиф Асхабил Хадис атты кітабында келген. Дәл сол сияқты имам Әл-Байхақидің Әл-Асма ва Сифат атты кітабында келген. Бұны көре тұра Кәусәри үндемей өтіп кеткен. Яғни Әл-Байхақи жеткізіп жатыр. Имам Абу Ханифаның ақидасын Әл-Байхақи рахимахуллах өзінің кітабында жеткізіп жатыр. Ал білеміз, имам Әл-Байхақи рахимахуллах бұл Ашари Матрудилерде мойындалатын ұлы имам. Сол бұл Ашари, қазіргі Ашари Матрудилер өздерінің имамдарының көптеген сөздеріне қарсы келеді. Олардың сөздерін тіпті бұрмалаудан да тайынбайды. Ал бұл имам Байхақидің рахимахуллах Әл-Асма ва Сифат атты кітабын бұлар егер ашып халыққа оқып беретін болса, онда білмедім қалай болатындарын. Сол қарапайым халық білмейтін болғандықтан ойларына келгенін істеп, қалағандарынша бұрмалап, дінді өзгертіп жатқан жайлары бар. Аллаһым ұстаған. Тағы бір сөзінде имам Абу Ханифа айтады: «Валлаху тааля юдаа мин аля ла мин асфал, лианна ал-асфала лайса мин васфи ар-рубубийяти вал-улухийяти фи шей». Аллах Тағалаға дұға қылған кезде біз жоғарыға қарап, жоғарыдан үміт етіп дұға қыламыз. Асты жақтан, төмен жақтан емес. Өйткені төмен жақ, асты жақ бұл Аллах Тағаланың Раббылықта, тәңірлікте сипатына сай келмейді дейді. Өйткені біз
Sabbihisma rabbikal a'la deyip buyurduk. Allah Ta'ala ne dedi? Asa jogarı ulu mertebeli Rabbinin ismin paktep ulukta dedi. Biz sajdede jatkanda Subhana rabbiyal a'la asa jogarı bolgan Rabbim netken paktep Allah Ta'ala'nın paktemiz. Sizler qoya Allah Ta'ala'nın jogarıda ekenin İmam Abu Hanife rahimehullah bekir jatır. Aytqanımızday bul fiqhul absatta kelgen sözü. Endi osı tusta bir adamdar fiqhul absatta moyındamağı mümkün. Fiqhul absat bul Abu Mati al-Hasan ibn Abdullah al-Balhi'nin rivayetinden jetken, awol bolsa senimsiz adam degen sıyaqtı sözlerdi aytıp Maturidiler moyındamağı mümkün. Biz olarga aytamız, sizlerin sol moyındamaya jatkan kisilerimizi rivayet jetkizgen adamda kazirgi gasırda Maturidilerin imamı bolup tablatın. Ya Cehmilerin akidasın jaŋartkan Kavsari moyındagan onu senimde adam deyip onu korgaçtap çıkkan. Mine karañızlar, sizlerin imamdarınız moyındap jatır. Onu senimde adam deyip jatır. Endi sizler nege moyındamaysızlar? Sonuçtan kalasanızlar da, kalamasanızlar da bul sizlerin imamdarınızın bekituu boyunca senimde rivayet bolup saŋat. Sizlerin imamdarınızın köz karasında sonuçtan kabul aluularınızda sıraymız. Tağı da bir sözünde aytadı İmam Abu Hanife وَهُوَ يَغْضَبُ وَيَرْضَى وَلَا يُقَالُ غَضَبُهُ عُقُوبَتُهُ وَرِضَاهُ ثَوَابُهُ Allah Ta'ala aşulanadı, razı boladı. Alayda aşuuna kelgen kezde ol razalauda kalaydı деп айтуу формалау дұрыс емес. Дәл сол сияқты Аллах Тағаланың разылығына келген кезде ол сыйлауды, сауап беруді қалап жатыр, сый беруді қалап жатыр деп айту өзгерту формалау дұрыс емес дейді. Бұл да фикхул абсатта келген. Фикхул абсатты тахқиқ қылған Каусаридің өзі бұл сөзді көріп үндемей өтіп кеткен. Tağı bir sözünde aytadı İmam Abu Hanife وَلَا يُشْبِهُ شَيْءًا مِنَ الْأَشْيَاءِ مِنْ خُلْقِهِ Allah Ta'ala jaratılıslarının içinde hiçbir yöne oksamaydı. وَلَا يُشْبِهُ شَيْءٌ مِنْ خُلْقِهِ Jäne jaratılıslarının içindegi hiçbir yöne Allah Ta'ala'a oksamaydı. لَمْ يَزَلْ وَلَا يَزَالُ بِأَسْمَئِهِ وَصِفَاتِهِ Allah Ta'ala ertede isim sifatlarımen kalay bolgan bolsa қазірде сол есім сипаттары мен Аллах Тағала бар. Аллах Тағаланың есім сипаттары бұрын қалай болған болса, дәл сол сияқты есім сипаттары әлі де бар деді. Бұл фиқхул акбарда келген сөзі. Тағы бір сөзінде айтады: "Васифатуху бихилафи сифатил махлуқин". Аллах Тағаланың сипаты жаратылыстардың сипатына ұқсамайды. Ya'lamu laka ilmina Allah Ta'ala biledi, bırak Allah Ta'ala'nın bilimi, Allah Ta'ala'nın bilimi bizim bilimimiz sıyaqta emes dedi. Ve yaqdiru laka kudretina Allah Ta'ala'nın kudreti, kuş kudreti var, bırak bizim kuş kudretimizge ıksamaydı. Ve yara laka rupiyatina Allah Ta'ala köredi, bırak bizim körümüzge ıksamaydı. Ve yasma'u laka samayna istiydi, Alayda bizim istiğimizge ıksamaydı onun istiğine. Ve yetekellemu laka kelamina. Jani Allah Ta'ala söyleydi. Alayda onun söyleyi bizim söyleyimizge mülde ıksamaydı dedi. Mene İmam Abu Hanife isim sipattardı bektir jatır. Sipattardı bektir jatır. Tayğatan babasqanday olup ya. Ne istiyemiz İmam Abu Hanife'nin akidasını alayık ba? İmam Abu Hanife'nin akidasını jürek ba? Halde İmam Abu Hanife'nin akidasını burmalap Maturidi ya bu İmam Abu Hanife'nin akidası deyip aytkan adamların sözüne layık ba? Bu sözü de fiqhul akbarda kelgen. Jäne bir sözünde aytadı La yusafullahu ta'ala bi sifatil mahluqin Allah Ta'ala jaratılıslardın sifatlarının hiçbir sifatı men sifatlanmaydı dedi. Bu fiqhul absatta kelgen sözü. Jäne bir sözünde aytadı Ve men vasafallaha bima'nan min ma'anil bashar faqad kafar. Kimde kim Allah Ta'ala'nı mahluklarga tiyesili bolgan
адамдарга тиесилүү болгон сыйпаттардын бири үмүт сыйпаттайтын болсо, ал күфр келтирди дейт. Ал күфр келтирди дейт. Бул акидатта хауяда жеткизилген сөз. Яни имаматта хауидин жеткизген сөзү. Жене бир сөзүндө айтады: "Васифатуху затия вал фиалия Аллах тааланын zati yani zattık jeni isareketlik sıfatları var. Amma zatiye Allah zattık zati sıfatlara keletin bolsak fel haya Allah Taala'nın ömrü vel kudru kuş kudreti vel ilm bilimi vel kalam kalamı söylüyor ve sema istuvi vel basar körüvi vel irada kalavı degen sıyakta sıfatlar bu Allah Taala'nın zati sıfatları. Ve amma fi'liye sarekette bolatın sıfatlarını aytatın bolsak fettahliqu vettarziqu velinşa'u velibda'u vessan'u ve gayru zalika min sıfatil fi'l. Yani Allah Taala'nın yaratuvu, Allah Taala'nın rızık beruvu, Allah Taala'nın yoktan bar etuvu, Allah Taala'nın jasauvu degen sıyakta bu sıfatların barlığı sareket sıfatlarına jatat dedi. وغير ذلك من صفات الفعل وصفات حركه صفاتار كوب لم يزل ولا يزال باسماءه وصفاته الله تعالى ертеде ежелде әуелде сипаттары мен қалай бекітілген болса әлі де сол сипаттары мен келуде дейді. Тағы да басқа сөзінде айтады: ولم يزل فاعلا بفعله الله تعالى ертеде қалай жасаушы болса әлі де жасаушы. Вәл-фиәлу сифатун фил-әзәл. Аллах Тағаланың ісі, іс-әрекеті, жасауы бұл Аллах Тағалаға әуелден, ежелден бекітілген сифат. Вәл-фаилу хуаллах, жасаушы ол Аллах Тағала. Вәл-фиәлу сифатун фил-әзәл. Ал жасау ол етеде бекітілген сифат. Вәл-мафулу махлуқ. Ал сол сипаттан, сол жасаудан туындайтын нәрсе, бұл жаратылыс, жаратылған нәрсе болып табылады. Ва фиълуллахи тааля гайру махлуқ. Ал Аллах Тағаланың өзінің ісі ол жаратылған нәрсе емес. Мысалы, Аллах Тағала жаратады дедік. Аллах Тағаланың жарату сипаты бар. Аллах Тағала жаратқаннан кейін пайда болған нәрсе бұл жаратылыс. Бұл махлуқ болып табылады. Ал Аллах Тағаланың өзінің сипаты, өзінің іс-әрекеті ол жаратылған емес. Және бір сөзінде айтады Имам Абу Ханифа рахимахуллах, мәне бұл сөзі Матрудилерге, Ашарилерге ең қатты тиетін сөзі да. Субханалла, бұл сөзін Имам Абу Ханифаның қайта-қайта оқи бергім келеді. Имам Абу Ханифа Ашарилердің, Матрудилердің сенімін тас-талқан етеді осы сөз арқылы. Қараңыздаршы, неткен керемет сөздер. Айтады: "Мен қала ла аърифу Робби фис-самаи ам фил-ард фақад кафар." Кімде кім келіп, мен Раббым аспанда ма, яғни аспандардың үстінде ме, немесе жерде ме деп айтатын болса, ол күпірге түсті дейді. Ол күпірге түсті дейді. "Ва каза ман қала" деп сол сияқты біреу айтатын болса, "Иннаху аляль-арш" ولا ادري العرش في السماء ام في الارض біреу Аллах Тағаланың аршыда екенін, аршының үстінде екенін бекітіп, бірақ аршы аспанда ма, жерде ме екенін білмеймін деп айтатын болса, ол да күпірге түсі дейді. Яғни Имам Абу Ханифа дәл ме дәл біз айтатын, яғни сәләфилер бекітетін ақиданы айтып жатыр. Біз Аллах Тағаланы аршының үстінде дейміз, жоғарыда дейміз. Имам Абу Ханифа айтып жатыр, кім ол сөзді айтпайтын болса, яғни Аллах Тағала жоғарыда, аршының үстінде деп айтпайтын болса, ол күпірге түсі дейді. Бұл фиқхул абсатта келген сөз. Имам Захаби рахимахулла бұны өзінің Әл-Улу атты кітабында да келтірген. Ибн Қудама да рахимахулла өзінің Әл-Улу атты кітабында жеткізген. Бірде Имам Абу Ханифа айтылады, қараңыздар: وقال للمراه التي سالته اين الهك الذي تعبده امام ابو حنيفه дан бір әйел кісі сенің табынып жүрген құлшылық етіп жүрген раббың қайда деп сұрайды. Яғни бұл әйел кісі Джан ибн Софуанның ақидасынан әсер алған әйел кісі болып табылады.
rivayetlerde kelgendi, ol adamdardı sol Cahm ibn Sofvan'ın, yani Cahmitlerin akidasına şakıratın bolgan. Sol rivayette jetkizuvşi adam aytadı, onun aldında keminde 10 mın adam oturganın kördüm deydi. Yani 10 mın adamdın miyin ulap otkan ayel. Sütüp olan o kisige aytıladı, mana jerde bir Abu Hanifa degen bir kisi bar, sol kisimen joluğup söyleseniz kalay bolat deydi. Sütüp älgi ayel kisi İmam Abu Hanifa men disputka tüsüge kelet. Sütüp de aytadı, senin tabınıp jürgen Rabbin kayda dep aytadı. Sonda İmam Abu Hanifa rahimahullah aytadı, İnna Allaha subhanahu wa ta'ala fis sama'i dunal ard. Allah Ta'ala jogarıda aspanın üstünde jerde emes. Sonda bu sözdü estigen bir kisi aytadı, Ara'ayta qawlallahi ta'ala wa huwa ma'akum. Allah Ta'ala'nın mana sözü jayında ne deyse deyip, Allah Ta'ala Kur'an'da Allah Ta'ala senlermen birge dep aytkan. Yani ol bul ayattan nemi tüsünüp otur? Allah Ta'ala adamdarmen jerde degen mağınada tüsünüp otur. Hadis sözünün 4-cü ayetinde kelgende. Sonda İmam Abu Hanifa bul kumanga javob bere otura bulay deyip, Huwa kama taktubu lir-rajul inni ma'ak wa anta ghaibun anhu. Bul senin aytıp jatkanın негизинде тилде түшүнүктүү нерсе. Мисалы бир адам бир адамга жазып жиберет, кат жазып жиберет. Мен сени менен биргемин деп аны колдойт. Аны колдойт. Алайда ал шын менде анын касында эмес, ал алыста дейт. Бирок каты келип тур мен сени менен биргемин деп. Биз одан эмне түшүнөбүз? Ал паленче мен түгөнчөнү колдойтунун, сону менен бирге экенин түшүнөбүз. Түшүндүр го, а? Дәл сол сияқты Аллах Тағала мен сендермен біргемін дегені, яғни мен сендердің халдеріңді білушімін, мен сендерді қорғаушымын, мен сендерді қамқорлығыма алушымын деген мағынада. Түсіндіңіздер ғой? Баракалла фикум. Және бір сипатын бір сөзінде айтады, "Ядуллахи фауқа айдихим лейсат ка айди хулкихи". Аллах Тағаланың қолы құлдарының қолының үстінде, оның қолы жаратылыстарының қолына ұқсамайды. Бұл жоғарыда айтқан жаңағы әйелмен болған диспутты имам Әл-Байхақи рахимахулла өзінің Әл-Асма ва сифатында келтіреді. Және имам Абу Ханифа рахимахулла айтады, Қада кана мутакаллиман ва лам якун каллама Муса алейхиссалам. Яғни сөйлеу, Аллахтың сөйлеу сипатында ашарилер, матрудилер бұрмалайды. Яғни, Құранды мақлұқ деп кесіп айта алмаса да, Аллах Тағаланың сөйлеу сипатын бұрмалау арқылы олар түбінде сол Құран мақлұқ деп айтатын мұғтазилиттердің сөзін айтуға барады. Ашық анық айтпаса да, өздерінің сол бұрмалауларымен, өздерінің сол Аллах Тағаланың сөйлеуін мойындамаулары арқылы сол сөзді айтуға барады түбінде. Міне, соларға жауап ретінде имам Абу Ханифа осы жерде айтып жатыр. Қад кана мутакаллиман, Аллах ертеден, әуелден сөйлеуші еді. Муса келіп Аллахқа сөйлеген жоқ, Аллах Мусамен сөйлесті деп жатыр да. Себебі біреулер ва каллямаллах Муса таклима десең, Аллах Тағала Мусамен сөйлесті деп айтатын болсаң, жоқ. Муса Аллахқа сөйледі. Аллах Мусамен сөйлескен жоқ деген сияқты бұрмалайды. Бұл фикул акбарда келген сөзі. Ва мутакаллиман би каламихи вал каламу сифатун фил азал. Және бір сөзінде айтады, Аллах Тағала өзінің сөзімен сөйлеуші. Сөйлеу Аллах Тағаланың ежелден, әуелде бекітілген сипаты дейді. Бұл фикул акбарда келген сөзі болды. Және тағы бір сөзінде айтады, "Ва ятакалламу ла такаламина", Аллах Тағала сөйлейді, бірақ оның сөйлеуі біздің сөйлеуімізге ұқсамайды дейді. Бұл да фикул акбарда келген сөзі. Тағы да айтады, "Ва самиа Муса алейхиссалам калам Аллахи тааля кама қала Аллаху тааля ва каллама Аллах Муса таклима". Муса алейхиссалам Аллах Тағаланың сөзін естіді дейді. Аллах Тағаламен сөйлесті өткен Муса. Аллах Тағала Құранда айтқандай, Аллах Мусамен сөйлесті дейді. Неса сүресінің 164-ші аяты.
وَقَدَ كَانَ اللّٰهُ تَعَالَى مُتَكَلِّمًا وَلَمْ يَكُنْ كَلَّمَ مُوسَى Allah Ta'ala söylegen, yani Musa men söylesken, böyle öyle bir malaydın siyahtı, Musa Allah'a söylegen emez. Sizler o ya, yani Musa Allah'a söyledi dese, bu yerde Allah Ta'ala'nın söyledi degenin bekitu mindet emez. Allah Ta'ala Musa men söylesi de aytsa, bu yerde söylevdi Allah Ta'ala'nın söylevin bekitu mindet bolup kalat. Sonundan bular Allah Ta'ala'nın söylevi sıfatın burmalaular için Musa Allah'a söyledi deyip neğladı aytat. Bu da Fikhul Akbar'da kelgen sözü. Jäne bir sözünde aytadı. Vel Kur'anu kalamullah. Kur'an ol Allah'tın kalamı, Allah'tın sözü. Fil masahifi maktub. Ol mushaftarda, yani Kur'an kitaplarda yazılgan. Ve fil kulubi mahfuz. Jüreklerde saktalgan. Ve alel elsuni makru'u. Tildelerde okulgan. Ve alen nabiyyi sallallahu aleyhi ve sellem unzil. Yani paygambarga sallallahu aleyhi ve sellem tüsken. Yani kanday jağdayda da ol Allah Ta'ala'nın kelamı, Allah Ta'ala'nın sözü olup kala beredi. Bu da Fikhul Akbar'da kelgen sözü. Yani bir sözünde aytadı. Vel Kur'anu gayru mahluk. Kur'an ol jaratılıs, mahluk emes. Ol Allah Ta'ala'nın sifatı sözü aytık. Allah Ta'ala'nın sifatı sözü ol mahluk emes dedik. Бұл имам Абу Ханифан рахимахулла есім сипат бабында айтқан сөздері. Есім сипат бабында айтқан сөздері. Енді имам Абу Ханифа рахимахуллахтың қадар, яғни тағдыр мәселесінде айтқан сөздерін оқи кетсек. Имам Абу Ханифа рахимахулла айтады. Ол кісіге, имам Абу Ханифаға бір кісі келетті. جاء رجل إلى الإمام أبي حنيفة يجادله في القدر فقال له بركس إمام أبو حنيفة كلمة تقدر مسألة سند سبور لاسقسا يعني سوز تلاسترقس كلمة صندا وغنى تدا أما علمت أن الناظر في القدر كالناظر في عين الشمس كلما ازداد نظرا ازداد تحيرا أيتدا سين تقدر مسألة سند تلينغريك أمولي برجن أدم күнге көз алмай қарап тұрған адам сияқты екенін білмейсің бе дейді. Күнге қараған сайын адам көзі талатыны сияқты, тағдыр мәселесіне кіре берген сайын адам тұрақсыздыққа жолығады. Сіздер ғой, өйткені тағдыр мәселесінде терең кету, тағдырдың сырын ашу, бұл Аллах Тағаланың сырын ашуға тырысу болып табылады. Ғұламалар айтқандай, тағдыр ол Аллах Тағаланың сыры, кім Аллах Тағаланың сырын ашамын деп тырысатын болса, ол адасат түбінде. Түсіндіңіздер ме? Баракаллаху фикум. Және бір сөзінде имам Абу Ханифа рахимахулла айтады: "Ва кана Аллаху Тағала алиман фил азали бил ашйаи қабла кауниха". Аллах Тағала әуелден жаратылыстар жаратылмай тұрып, олардың барлығын білген дейді. Фикхул Акбарда айтылған сөз. Тағы бір сөзінде айтады: "Я'ламуллаху та'аля аль-ма'дума фи халати 'адамихи ма'думан, ва я'ламу аннаху кайфа якуну иза ауджадаху, ва я'ламуллаху та'аля аль-маўджуда фи халати вуджудихи маўджудан, ва я'ламу кайфа якуну фанауху". Аллах Тағала жоқ нәрсені жоқ күйінде біледі, ол қандай екенін. Және ол бар болатын болса, оның да қандай болатынын біледі. Және бар нәрсені бар күйінде қандай екенін білетін сияқты, бар нәрсе жоқ болғаннан кейін де оның қандай екенін білетін болады, яғни біледі Аллах Тағала. Бұл да Фикхул Акбарда жеткен сөзі. Имам Ибн Кәсир рахимахулла айтады: "Инна Аллаха яъламу ма кана وما يكون وما لم يكن لو كان كيف يكون". Аллах Тағала барлық нәрсені біледі. Аллах Тағала болған өткен нәрсені де, болайын деп жатқан нәрсені де, болмайтын нәрсені де барлығын біледі. Егер болмайтын нәрсе болған күннің өзінде оның қалай болатынын да біледі. Ва хаза муджмаун алейхи инда аймати суннати вал джамаа. Мен осы сенім Әлі сүнна ва джамаа'ның бір ауыздан
kelskin senimi deydi. İmam İbn Katir'in Rahmat tafsirinde yetkizilgen söz. Başka sözünde İmam Abu Hanife rahimehullah aytadı: "Ve kadaruhu fil lawhil mahfuz." Allah Taala'nın takdiri Lawhul Mahfuz'da yazılıp saklanıp koyulgan. Fıkh kuralları olan söz. Tağı bir sözünde aytadı: وَنُقِرُّ بِأَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى اَمَرَ بِالْقَلَمِ اَنْ يَكْتُبَ فَقَالَ الْقَلَمُ مَاذَا اَكْتُبُ يَا رَبُّ فَقَالَ اللّٰهُ تَعَالَى اُكْتُبْ مَا هُوَ كَائِنٌ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ Biz Allah Ta'ala kalamga jaz deyip aytkanın bektemiz. Sonda kalam, va Rabbim ne nersene jazayın deyip aytkanın da biz bektemiz. Sonda Allah Ta'ala oğan kemetke deyin bolat nersenin barlığın jaz deyip aytkanın da biz мойындаймыз дейді. Аллах Тағала Құранда айтқандай: "Ва куллу шайин фаалуху фи зубур." Олардың жасағанының барлығы амал дәптерлеріне жазылып қойылған. "Ва куллу сагирин ва кабирин мустатар." Олардың жасаған үлкен нәрселері де, кіші нәрселері де барлығы да тізбектеліп жазылып қойылған дейді. Қамар сүресінің 52-53 аяттары. Бұл Имам Абу Ханифаның уасиясында келген сөз. Және бір сөзінде имам Абу Ханифа айтады: "Вала якуну фид дунья вала фил ахирати шейун илля бимашиатихи." Дүниеде де, ахиретте де Аллах қалаған нәрседен артық нәрсе болмайды. Яғни Аллаһтың қалауынсыз еш нәрсе болмайды екен бауырлар. Бұл фиқр акбарда жеткен сөз. Тағы да бір сөзінде айтады: "Халақаллаһул ашйа ла мин шей." Аллах Тағала жаратылыстарды жаратқан кезде еш нәрсесіз, еш жоқтан бар етіп жаратты. Баракалафикум. Бұл да фикр акбарда жеткен сөзі. Тағы да бір сөзінде айтады: "Ва кана Аллаху тааля халиқан қабла ан яхлуқа." Аллах Тағала жаратылыстарды жаратпай тұрып, ол жаратушы деген сипатқа ие еді. Бұл да фикр акбарда жеткен сөз. Тағы да бір сөзінде айтады: "Нукиру би аннал абда маа аамалихи ва иқрарихи ва маарифатихи махлуқун. Фаламма кана аль-фаилу махлуқан фа афъалуху аула ан такуна махлуқатан." Біз мойындаймыз дейді. Не нәрсені? Адам жасап жатқан амалдары, оның бекітулері, оның білімі барлығы жаратылған екен. Яғни адамның істеп жатқан нәрсесі жаратылған нәрсе. Адамның өзі жаратылған болғандықтан, адамның істері жаратылған болуы бірінші кезекте түсінікті нәрсе дейді. Бұл да уасияда айтылған сөз. Тағы да бір сөзінде айтады: "Джамиу афалил ибади минал харакати вассукуни касбухум, валлаху тааля халиқуха, ва хия куллуха бимашиатихи ва илмихи ва қадаихи ва қадарихи." Құлдың барлық іс әрекеті, қимылы, оның істеп жатқан нәрселерінен, яғни адамның барлық іс әрекеті, қимылы да, тоқтауы да барлығы адамның ісінен. Аллах Тағала оны жаратушы, соның істерін жаратушы. وَهِيَ كُلُّهَ بِمَشِيئَتِهِ وَعِلْمِهِ وَقَضَائِهِ وَقَدَرِهِ. Адамның істеп жатқан әрбір ісі Аллах Тағаланың білімі арқылы, Аллах Тағаланың қалауы арқылы, Аллах Тағаланың шешімі және құдіреті арқылы жүзеге асады. Сол үшін Аллах Тағала не деді? وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Әлемдердің Раббысы Аллах қаламайынша сендер қалай алмайсыңдар деді. Және бір сөзінде İmam Abu Hanifa rahimahullah aytadı: "Ve ahraca zurriyete Adama min sulbihi faja'alahum uqala'a fa khatabahum wa amarahum bil imani wa nahahum anil kufr." Allah Taala adamlardı, yani adamın ortaklarını adamın belinden çıkarıp onları akıl iyesi yetip jinadı dedi. Sütüp onlara өзінің Раббы екенін мойындатып куәлік бергізді. Оларды иманға бұйырып, күпірден қайтарды. فَأَقَرُوا لَهُ بِالرُّبُوبِيَّةِ فَكَانَ ذَلِكَ مِنْهَا إِيمَانًا فَهُمْ يُولَدُونَ عَلَى تِلْكَ الْفِطْرَةِ. Олар Аллаһтың Раббы екенін мойындағаннан кейін бүкіл адамзат мойындаған, Аллаһқа куәлік берген Аллаһтың Раббы екенін.
Alastu bi rabbikum qalu bala det. Men sizler Rabbaların emes mi belgen kezde bükül jaratılış elbette sen bizim Rabbimizsin dep moyındadı. Allah'tın Rabbi ekenin moyındadı. Sütük onlar sol fitrada dünyaya keled. Paymaşasam hadis aytqanday her bir dünyaya kelüsi dünyaya kelüşi nereste ol fitranın üstünde dünyaya keled. Yani Allah'tı moyındaudun, Allah'ta Rabbi ekenin bekitudun üstünde keled. Кейін оны әке шешесі не яуди қылады, не христиан қылады деді. Дәл сол сияқты бүкіл адамзат туылған кезде, дүниеге келген кезде, ол Аллах Тағаланың жоғарыда екенін, Аллах Тағаланың өзіне лайықты сипаттары бар екенін бекітумен келеді. Бірақ оның ортасы немесе әке шешесі не оны жәми қылады, не оны мүшәббих қылады. Яғни Аллахтың сипаттарын жоқ қылушы қылады, немесе Аллахты жаратылыстарына ұқсатушы болады. Ал фитра негізі Аллах Тағаланың бар екенін, бір екенін мойындауға негізделген. Аллах Тағаланың жоғарыда екенін бекітуге негізделген. Сөйтіп айтады: "Факана залика мина иманан, фахум юрадуна аля тилкал фитра". Олар осы фитраның үстінде, яғни Аллахтың Раббы екенін мойындаудың үстінде дүниеге келеді. وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَقَدْ بَدَّلَ وَغَيَّرَ. Ал кімде кім содан кейін, яғни өмірге келгеннен кейін сол фитраны өзгеретін болса, ол өзгерткен болады. Яғни кім күпір келтірген болса, сол фитраны өзгерткен болып саналады. وَمَنْ آمَنَ وَصَدَّقَ فَقَدْ ثَبَتَ عَلَيْهِ وَدَاوَمَ. Ал кімде кім Аллаһқа иман келтіріп, Аллаһтың бар екенін, бір екенін растайтын болса, ол сол фитраға бекемді болған болады. Және сол фитрада жалғасты болып табылады. Бұл имам Абу Ханифаның Фикхул Акбар атты кітабында келтірілген сөз. Және басқа бір сөзінде айтады: "Уа хуаллази қаддарал ашйаа ва қадааха, ва ла якуну фид-дунья ва ла фил-ахирати шайун илля бимашиатихи ва илмихи ва қадаихи ва қадари". Аллах Тағала барлық нәрселерді алдын ала бекітіп қойған. Дүние мен ахиретте болатын барлық нәрсе тек Аллах Тағаланың қалауы, білімі, шешімі, құдіреті арқылы ғана, тағдыры арқылы ғана жүзеге асады деді. Ва катабаху фил лаухил махфуз, яғни Аллах Тағала оның барлығын лаухул махфузға жазып қойған деді. Біз айттық қой, жалпы Аллах Тағалаға иман келтіруде төрт нәрсені біз ескеру керек біз дедік. Төрт нәрсені біз ескеру керек бізде. Аллах Тағала әуелде білген бүкіл нәрсенің қалай, қандай көріністе болатындығын. Сөйтіп, сол нәрсенің қалай және қандай болатынын Аллах Тағала жазып бекітіп қойған. Сөйтіп, сол нәрселердің болуын Аллах Тағала қалаған. Және төртінші кезекте Аллах Тағала сол нәрсені жаратқан. Міне бауырлар, осымен имам Абу Ханифаның рахимахуллах тағдыр мәселесінде айтқан сөздері осымен тәмамдалды. Енді кезекте имам Абу Ханифаның рахимахуллах иман мәселесінде айтқан сөздеріне тоқтала кететін болсам. Имам Абу Ханифа рахимахуллах айтады: "Әл-иману уәл-иқрару уәт-тасдиқ". Иман дегеніміз ол бекіту және растау дейді. Бұл Фикхул Акбарда жеткен сөзі. Және бір сөзінде айтады: "Әл-иману иқрарун бил-лисан ва тасдиқун бил-джанан". Иман дегеніміз ол тілмен бекіту, жүрекпен растау дейді. "Уәл-иқрар вахдаху ла якуну иманан". Және тек тілмен бекіту бұл иман болып саналмайды, иман деп аталмайды дейді. Әл-Уасия кітабында айтылған сөзі. "Ва нақалаху ат-тахауи ан Аби Ханифата ва сахибайхи". Дәл осыған ұқсас сөзі имам Тахауи рахимахуллах Абу Ханифадан және оның екі үлкен шәкіртінен жеткізген, яғни Абу Юсуф пен Мухаммад ибн Хасаннан жеткізген осы ұқсас сөзді. Алайда имам Абу Ханифа басқа бір сөзінде келесідей бір қате сөз айтады. Имам Абу Ханифа не дейді? "Уал иману ла язиду ва ла янқус". Иман артпайды да, азаймайды да дейді. Яғни иман күшеймейді де, әлсіремейді де дейді. Иманның күшеюі, әлсіреуі бұл жалпы
дәлил, Құран сүннет сахабалардың, табиндердің сөздерін айтпағанда бұл жалпы ақылмен белгілі нәрсе ғой. Иманның әлсірейтіні, иманның артатыны, тіпті қарапайым халықтың өзі иманын әлсіреп кетті дейді. Қашан әлсіреп кетеді? Күнә жасап жүрген кезде, діннен алыс жүрген кезде әлсіреп жатқанын сезеді. Белгілі нәрсе. Ал мешітке келіп, жамағатпен жүріп, Құран оқып жүрген кезде иманның артып күшейіп жатқанын сезеді. Бұл белгілі нәрсе жалпы. Бірақ қандай да бір ұлы ғалым болмасын, міндетті түрде оның кейбір қателері болады. Қатеден адам пәк емес. Пайғамбардан кейін қатеден пәк болу ешкімге берілмеген. Тіпті Абу Бакрге де, Омарға да, Османға да, Алиге де, сахабалардың төрелеріне де берілмеген бұл нәрсе. Сондықтан Имам Абу Ханифаның рахимаһулла бұл сөзі қате сөз деп қоямыз, ол кісіге үзір іздейміз. Осы кітапты жазған адам айтады, қойту айттым деді, قولهُ في عدم زيادة الإيمان ونقصانه، وقولهُ في مسمى الإيمان وأنه تصديق بالجنان وإقرار باللسان وأن العمل خارج عن حقيقة الإيمان، قولهُ هذا هو الفارق بين عقيدة الإمام أبي حنيفة في الإيمان وبين عقيدة سائر الأئمة كمالك والشافعي وأحمد وإسحاق والبخاري وغيرهم. Айтады, имам Абу Ханифаның осы иманға берген анықтамасы. Имам Абу Ханифа не деді? Тілмен бекіту жүрекпен растау деді. Тілмен айту жүрекпен растау деді. Алайда амалдар арқылы жүзеге асыру деген жоқ. Сол иманды амалдармен дәлелдеу деген жоқ. Бұл анықтама және иман артпайды, азаймайды деп айтқан сөзі, бұл имам Абу Ханифаның Әл-Сунна имамдарының ақидасына қарсы келіп қалған сөзі дейді осы иман мәселесінде. Себебі Әл-Сунна уәл-Джамаа иман дегеніміз ол сөз бекіту, тілмен айту, жүрекпен бекіту, дененің мүшелерімен амал жасау деп айтқан. Ижма бұл Әл-Сунна уәл-Джамаада. Имам Бұхари рахимаһулла айтады, бәлен баймын, қателеспесем 2000-ға жуық ғалымнан білім алдым дейді, хадис алдым дейді. Олардың барлығы да иман дегеніміз сөз бекіту, тілмен айту, жүрекпен бекіту, дене мүшемен амал ету деп айтатын еді дейді. Міне, ижма бұл Әл-Сүннаның ижмаы жалпы иман мәселесінде амал иманның ішіне кіреді. Амал иманнан деп айту бұл Әл-Сүннаның ақидасы. Ал иманды амалдан шығару бұл дәлірек айтқанда сол ирджа, яғни мұрджиттердің ақидасы. Бірақ айтқанымыздай имам Абу Ханифа рахимаһулла бұл сөзінде қателескен. Дегенмен де имам Абу Ханифа бұл сөзінен қайтты деген сияқты сөздер де айтылған. Айтады, «Вальхаққу маахум» ақиқат сол имам Ахмад, имам Шафии, имам Малик, имам Исхақ, ибн Рауя, имам Бухари сияқты имамдармен бірге дейді. وقول أبي حنيفة مجانب للصواب وهو مأجور في الحالين. الإمام أبو حنيفة سوز بولسا حقيقة السوز. قالي деген менде ол өзінің ішіхады ақиқатты деп айтқаны үшін екі жағдайда да сауапқа кенеледі. Себебі Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям деді, қандай да бір ішіхат иесі, ол басшы болсын, не ғалым болсын, бір мәселеде ішіхат қыл, яғни ақиқатты іздеймін деп тырысып бір үкім беретін болса, бір сөз айтатын болса, дұрыс тауыпса, екі сауап алады деді. Қате тауып қалса, бір сауап алады деді. Имам Абу Ханифа рахимаһулла бұл жерде қалай дегенменде бауырлар, ол кісі өзірлі, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқандай, ол дұрыс тапса, екі сауап алады, қате тапса, бір сауап алады. Себебі Имам Абу Ханифа рахимаһулла ижтихад иесі. Сосын айтады, وقد ذكر ابن عبد البر وابن أبي العيس ما يشعر أن أبا حنيفة رجع عن قوله والله أعلم. ابن عبد البر رحمه الله وزن تمهيد جاني ابن أبي العيس الحنفي رحمه الله وزن عقيدة تحوية شرخان دا إمام أبو حنيفة رحمه الله بل سوزنين قيت ديجن مغنى دا أخصاص سوزير دا أيتقن يعني إمام أبو حنيفة بل أخيداسنان يعني إيمان مسيليسن ديج أخيداسنان قيت дегенге ұқсас соны білдіретін сөздер айтқан деді. Валлаху тааля аалам. Бұл имам Абу Ханифаның иман мәселесіндегі сөздері. Енді имам Абу Ханифаның сахабалардағы сахабалар мәселесіндегі
сенімі қандай екен көрейік. Имам Абу Ханифа рахимахуллах айтады: "Ва ла назкуру ахадан мин сахабати ар-расули саллаллаху алейхи ва саллям илля би хайрин". Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның сахабаларын тек жақсылықпен еске аламыз. Олар жайлы айтқанда тек жақсы нәрсені айтамыз дейді. Бұл фиқхул акбарда жеткен сөзі. Тағы бір сөзінде айтады: "Ва ла натабарру мин ахадин мин асхаби расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям ва ла нуали ахадан дуна ахад". Айтады, біз Аллах елшісінің саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларының ешбірінен алыс болмаймыз. Яғни өзімізді одан алыс деп санамаймыз. Олардың барлығы біз үшін бірдей. Барлығын біз жақсы көреміз. Біреуін жақсы көріп, екіншісін жақсы көрмей қоймаймыз дейді. Яғни олардың барлығын жақсы көреміз дейді. Фиқхул абсатта жеткен сөзі. Тағы бір сөзінде айтады: "Мақаму ахадихим маа расулиллахи саллаллаһу алейһи ва саллям саатан вахида хайрун мин амали ахадина жамиа умрихи ва интала". Айтады, Аллах елшісінің қасында саллаллаху алейхи ва саллям сахабалардың бір сағат болулары, бір сәтке тұрулары біздің арамызда ұзақ өмір сүргендердің ғұмыр бойы жасап өткен ғибадатынан да абзал дейді. Сүндер ғой, баракаллаху фикум. Бұл Мәккенің Манақибу Аби Ханифа атты кітабында келтірген сөз. Тағы бір сөзінде айтады: "Ва нуқиру би анна афдала хазихи умма ба'да набийина Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Абу Бакр ас-Сиддиқ, сумма Умар, сумма Усман, сумма Али ридуануллахи алейхим ажмаин". Айтады, біз сосын мойындаймыз, бекітеміз, осы үмбеттің, яғни пайғамбардан кейін ең абзал адамы Абу Бакр екендігін, сосын Умар, сосын Усман, сосын Али екендігін біз мойындап бектейміз дейді. Бұл әл-уасияда келтірілген сөздер. Және бір сөзінде айтады: "Афдолун наси ба'да расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллама Абу Бакр". Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан кейін осы үмбеттегі ең абзал адам Абу Бакр дейді. Сосын Омар дейді, сосын Осман, сосын Али дейді. "Тумма накуфу ан жами асхаби расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям илля би зикрин жамил". Сосын Алиден кейін басқа сахабаларға келген кезде біз оларды тек жақсылықпен еске аламыз дейді. Яғни пәленше түгеншеден абзал деген сияқты сөздерді айтып, олардың арасын ажыратпаймыз дейді. Енді бұл имам Абу Ханифаның сахабаларға деген болған сенімі осындай екен. Енді келесі мәселеде нахйу анил калам вал хусумати фид-дин. Дінде сөз таластыру, немесе кәләм білімімен, яғни логика ғылымымен айналысу мәселесінде имам Абу Ханифаның сенімі қандай болған екен, соны оқи кетсек. Имам Абу Ханифа рахимахулла айтады: "Асхабул ахва фил басрати кәсир". Басрада, Басра қаласында бидғатшылар, немесе нәпсісіне ергендер өте көп дейді. وَدَخُلْتُهَا عِشْرِينَ مَرَّةً وَنَيْفَ. Мен Басраға 20-дан астам мәрте кіріп шықтым дейді. وَرُبَّمَا أَقَمْتُ بِهَا سَنَةً أَوْ أَكْثَرَ أَوْ أَقَلَّ ظَنًّا أَنَّ عِلْمَ الْكَلَامِ أَجَلَّ الْعُلُومِ. Айтады, мен сол Басраға 20-дан астам мәрте кіріп шықтым дейді. Бір кіріп шыққанымда бір жылға жуық, немесе одан көп, немесе одан аз уақытқа дейін тұрақтадым дейді. Не үшін Басраға баратын болған имам Абу Ханифа? Мен сол Басрада беріліп жатқан кәлам білімі ең ұлы білімдерден екен деп ойлап сол Басраға баратын едім дейді. Алайда олай емес. Имам Абу Ханифа рахималлах басқа бір сөзінде айтады: "Кунту анзуру фил калами хатта балагту маблаган юшару илайя фихи бил асаби". Мен калам білімінде, калам ғылымында сондай тереңге шөктім дейді. Сондай қатты зерттедім дейді, тіпті маған калам білімінде бір үлкен бір орын берілді дейді. Яғни пәленше де түгенше адам калам білімінде біраз дәрежеге жетті деген сияқты, маған саусақтармен көрсетілетіндей дәрежеде мен кәләм біліммен, ғылыммен айналыстым дейді. وكنا نجلس بالقرب من حلقه حماد ابن ابي سليمان فجاءتني امراه فقالت. Сонда біз сол кәләм ғылыммен, логика біліммен айналысып жүрген кезде Хаммад ибн Аби Сулейманның кружогының
қасында отыратын едік. Яғни Хаммад ибн Аби Сулейман мешітте сабақ беріп отыратын, біз соның қасында отырып, өзіміздің сол кәлем ғылымымызбен айналысатын едік дейді. Сонда бір әйел кісі келді де былай айтты дейді. Роджулун ляху имраатун ама. Бір кісінің күң әйелі бар. Арода ан йуталлиқуха лиссунна, кам йуталлиқуха. Ол сол әйелін, яғни күң әйелін сүннет бойынша талақ бергісі келеді. Қанша рет талақ берсе болады деп сұрайды. Сонда имам Абу Ханифа рахимаху айтады, фалам адри ма ақулу. Не дерімді білмедім дейді. Бір рет бұл мәселемен кездескеннен кейін не дерімді білмедім дейді. Фа амартуха ан тасала хаммада тумма тарджиа фа тухбирани фа саалат хаммадан фа қала. Сөйтіп айттым деді, Хаммадтан барып сұра деп. Сосын жауап айтатын болса, сен маған сол Хаммадтың жауабын айтып бер деп Хаммадқа қарай жол сілтедім дейді. Сөйтіп Хаммад ибн Аби Сулейман әлгі әйел кісіге былай деп жауап берген екен. Юталлиқуха ва хия тахирун мин аль-хайди ва джима татлиқатан. Айтады, хайдтан, яғни етеккір қанынан тазарған кезде және етеккір қанынан тазарғаннан кейін қосылмай тұрып, жыныстық қатынасқа түспей тұрып талақ береді дейді. Бір талақ береді дейді. Сумма ятрукуха, сосын тастап қояды. Қосылмастан. Хатта тахиду хайдатайни. Қашанға дейін? Екі етек қырқаны келгенге дейін. Файдақта салат. Сосын екі етек қырқаны өткеннен кейін фақода халлат лил азуадж. Басқа кеулерге, басқа ерлерге тұрмысқа шыға берсе болады дейді. Фараджаат фа ахбарат не факулту. Сөйтіп әйел кісі маған келді де Хаммад ибн Аби Сулейманның фатуасын айтып берді дейді. Факулту, сосын айттым дейді. Ла хаджата лия фил калам ва ахалту на'ли фаджалсту иля Хаммад. Сөйтіп мен айттым дейді. Ендеше кәлем ғылымында менің ешбір пайдам табатын нәрсем жоқ. Маған кәлем ғылымында ешбір қажеттілік жоқ дедім де, аяқ киімімді алып, Хаммадтың алдына барып отырып білім талап еттім деді. Бұл тарих Бағдаттан келген сөз. Және бір сөзінде айтады имам Абу Ханифа: "Ла'ана Аллаху Амра ибн Убейд, фа иннаху фатаха лин-наси ат-тариқа иля-л-калам фи ма ла янфа'ухум фихи ал-калам". Айтады, Аллах Таала Амра ибн Убейдті лағнат етсін дейді. Өйткені ол адамдарға кәлем ғылымын ашып жіберді. Негізінде оларға ол кәлем білімінде ешбір пайда жоқ дейді. Бұл имам Аль-Харауидің Замул Каламат кітабында келтірілген. Айтады, уасаалаху ражулун ва қал. Одан бір кісі сұрайды имам Абу Ханифадан. Ма тақулу фима ахдасахун насу фил калами фил а'роди вал аджсам. Кейбір адамдардың кәлем ғылымына кіріп әсерленіп, Аллах Тағаланың сипаттарына, есімдеріне келген кезде пішін, дене деген сияқты жаңағыдай ақылдарына салып, айтатын сөздері жайында не деп айтасың деп бір кісі сұрайды екен имам Абу Ханифадан. Яғни кәлем дегеніміз бұл мантық білімі, мантық яғни логика білімі. Сонда имам Абу Ханифа рахимаху айтады, фақала мақалатул фалсифа. Ол философтардың, яғни пәлсапа ғылымымен айналысатындардың сөзі. Алейка бил асар, сен олардың сөзімен алданба, олардың сөзін айтушы болма, ерме, сен асардан ұстан. Яғни сахабалардан, табиндерден жеткен сөздерден, хабарлардан ұстан. Ва тариқи салаф, салафтардың жолынан бекем ұстан. Ва ияка ва кулла мухдасатин фа иннаха бида. Яғни әрбір дінге жаңадан енгізілген, жаңадан айтылатын сөздерден сақтан. Өйткені әрбір жаңалық ол бидғат деген. Бұл да имам Аль-Харауидің Замул Караматты кітабына келтірілген сөзі. Сөйтіп имам Абу Ханифа рахимахулла Замул Караматты кітапта келгенде қарайтын болсақ, кәлем ғылымын, яғни ақылға салу, Аллах Тағаланың есім сипаттарын ақылға салу арқылы бұрмалау мәселесінде, дінде жаңадай сөз таластыру мәселесінде имам Абу Ханифа рахимахулла түбегейлі қарсы болған екен ол кісі. Ва қала Абу Ханифа ли Аби Юсуф. Бірде имам Абу Ханифа Абу Юсуфқа былай дейді. Ия кан тукаллима ал-аммата фи усули дини мин ал-калами фа иннахум
Qawmun yuqallidunaka ve yastagiluna bidalika. Aytadı, sen adamlarga dinning negizlerinde, yani iman negizlerinde, dinning tireklerinde, akida, senin meselelerinde kalam ğılımı arqılı söyleyişi bolma, jaqındaushi bolma deyt. Ötkeni olar senin ne nersi aytqanıñdı köredi de, sağan taqlit qılıp, sağan soqır elip, sol nersi men aynalısıp kedet deyt. Yani sen olara kalam ğılımını aytatın bolsan, olar da senin körgen nersesin istep, kalam ğılımına telen kırıp kedetin boladı. Sol üçün qarapayım xalqtıñ közinde, yani aqılı türde kalam ғылымын айтушы болмай, яғни ақылға салып Аллаһ Тағаланың дінінде сөйлеуші болма деді. Ва хазихи таифа мин ақвалихи рахимахуллах ва ма яътақидуху фи масаили усулиддин ва мавқифуху мин аль-калам валь-мутакаллимин. Мені бауырлар, осы мен имам Абу Ханифаның рахимахуллах осы дін негіздерінде, яғни ақида сенім мәселелерінде айтқан сөздері Skanda nuska türde osmen tamamdaldı. Yendigi kelesi sabahımızda inşallah İmam Malik'tin rahimahullah akidasını alatın bulamız. Allahu Teala ala ve alem. Ve sallallahu ve sellem ve barak ala nabiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhanakallahu ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruka ve etûbu ileyk.